Павлодар облысында ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 66 ауылдың әлеуметтік инфрақұрылымдық жағдайы түзелді. Медицина мекемелері, мәдениет және спорт нысандары жаңғыртылды. Жолдар жөнделді, ал қозы кеткен ауылындағы тозығы жеткен мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сюжет көрейік. Қозы кеткен кезінде 2000-нан астам тұрғыны бар дүркіреп тұрған ауыл еді. Кейінгі жылдары адам саны азайып, мектебі тозып кетті. Іргесі 30 жыл бұрын қаланған білім ошағы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында алғаш рет күрделі жөндеуден өтті. Екі қабатты ғимараттың іші сырты түгел жаңарған. Ескірген есік терезелері ауыстырылыпты. Шатырға металл жабын төселді. Бірнеше күн жауын жауып отыр. Қазір біз мәзбіз. Несін жауын біздің мектепке ақпай отыр. Әйтпесе жауын жауса біздің мектепті шелектер қойып Қазірне, 500 орындық білім ошағында 105 бала оқиды. Мектеп жанынан шағын орталық ашылып, жұмыс істеп тұр. Бастауыш сынып оқушылары тегін тамақтанады. Өткен оқу жылында 8 түлек оқу грантына ие болған. Дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Қуаныш Баймолдинов бес баланың әкесі. Ол сабақтан тыс уақытта оқушыларды үстел теннисіне баулыйды. Жас маман жоғары оқу орнын тәмамдап туған ауылына қайтып оралған. Жөндеуден кейін біздің мектебіміз мүлдем өзгерді. Спортқа бейім балалар саны артты. Оқушыларға жаңа зал ұнайды. Волейболды дамытып жатырмыз. Кешке қарай ауылдың ересектері де бізге келіп спортпен шұғылданады. Мен негізінен волейбол секциясына қатысамын. Бізде дойбы, үстел теннисі, шахмат бар. Спортзалымыз өте керемет болды. Әсіресе едені ыңғайлы, кең, жарық. Ауыл ел бесігі бағдарламасы іске асқан 4 жылда Павлодар облысында 11 спорт нысаны, 4 мәдениет үйі мен 8 дәрігерлік амбулатория салынды. Сондай-ақ 80-нен астам әлеуметтік мекеме жаңғыртылды. Бағдарламаға биыл 26 ауыл еніп отыр. Елді мекендерді жаңғыртуға 10 миллиард теңгеге жуық қаржы қарастырылған. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, хабар, Павлодар облысы.